Зорлық зомбылыққа ұшыраған отбасылар Нұротан партиясының жеті бақылауында. Нақтырақ айтсақ, бақытты отбасы жобасы аясында қиын жағдайға тап болған отбасыларға жан-жақты көмек көрсетілуде. Атқарылып жатқан жұмыстары Нұротан партиясы Түркістан облыстық филиалында өткен жиында талқыланды. Аталған жиында Zoom платформасы арқылы Арыс, Кентау, Түркістан қалалары мен Төлебе ауданымен байланыс орнатылып, баяндамалары тыңдалды. Түркістан қаласы әкімінің орынбасары Мұрат Базарқұловтың айтуынша, облыс орталығында жедел әрекет ету тобы жұмыс істейді. Нәтижесінде бірқатар мәселелер оң шешімін тапқан. Ал Арыс қаласында 18 жасөспірім және 45 қиын отбасы есепте тұрады. Айтатынымыз, негізінде осы жұмысшы топ аясында бізде білім саласында мобильді топ құрылған. Жедел жәрдем беру тобы, ол енді осы балалардың қиын жағдайға түскен отбасылардың зерделеп, солардың жағдайын біліп, оларға психологиялық көмек көрсету бойынша үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Және қиын жағдайға түскен балалар саны көптеу сүрірге барып, сонда қажетті көмектерін көрсетіп, педагог-психологтар, сол здрав, жаңағы денсаулық сақтау саласының қызметкерлерімен бірігіп, оның ішінде жаңағы полиция қызметкерлері бар, өйткені ол кісілердің де сүрірдегі отбасының жағдайын жіті біледі, сол кісілермен бірігіп осындай жұмыс атқарылды. Бұл жұмыс енді жалғасын табады. Әлі де алда жоспар бар, басқа да ауданаларға шығу. Қазіргі таңда Кентауда 14 жайсыз отбасы тізімге енсе, қалалық ішкі істер бөлімінде 30 отбасы есепте тұрады. Ол шаңырақтарда 49 кәмелетке толмаған бала тәрбиеленуде. Мамандар тізімге алынған жасөспірімдермен кездесіп, психологиялық кеңестер беріп отырады. Аталған іс-шаралар Төлебе ауданында да жүйелі жүзеге асуда. Бүгінгі таңда азаматтарды алаңдатқан мәселе бұл бейжайлық. Көрген мәселені, егерінде бір отбасылардың жағдайлары төмендеп, жаңада ұрыс, керіс, қиын жағдай тұруға мүмкін емес жағдайлар болатын болған кезде, жедел әрекет тобы бір-бірімен хабарласып, кездесіп, міндетті түрде сол отбасыға барып, көмек көрсетеді, бағыт-бағдар береді. Бұл бақытты отбасы жобасының жедел әрекет ету тобының жұмысының мәні де мақсатта осында. 191 жедел әрекет тобы жұмыс істейді. Мәселе көп, психологтармен де жұмыс істеу керек, дәрігерлермен де жұмыс істеу керек, құқық қорғау органдармен де жұмыс істеу керек. Осының бәрі осы топтың ішіне кірген. Жансая Ахмет, Жалғас Жаңаберген, Айға қоғамдық телеарнасы.